Тәуелсіздік күні Алматы қаласының тұрғындары орталық алаңға келіп, тәуелсіздік монументіне гүл шоқтарын қойды. Дәстүрлі рәсімге ардагерлер кеңесі, саяси партиялар мен жастар ұйымдарының өкілдері, сондай-ақ ауған соғысының ардагерлері қатысты. Биыл еліміз тәуелсіздігіміздің 22 жылдығын атап өтуде. Осы уақыт аралығында Қазақстан ел тарихында бұрын-соңды болмаған жетістіктерге қол жеткізді. Осының бәрі сонау тәуелсіздік алаңында дұрыс таңдалған даму бағыты мен бірлік және ынтымақтың арқасы, дейді шара қатысушылар. Осы құндылықтар сақталып, отанымыз тек өркендей берсін деп, ақсақалдар өзінің ақ батасын берді. Елбасымыз жасай берсін, солармен бірге біздің болашағымыз жасасын, еліміздің жаңағы ешқашан көк байрағы жығылмасын, биік болайық. Аспанымыз ашық болсын, тәуелсіздігіміз ағман жарылқасын. Біз тәуелсіз мемлекеттің, тәуелсіз Қазақстанда тұрамыз деген өзі бізге абыйыр. Тәуелсіздігіміз ағман жарылқасын. Бәріне осы көктуымыздың астында аман есен осындай тәуелсіз мемлекетімізде ұзақ өмір сүрейік.